Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге ауызашарға сәбиге деп котлет жасаймын деп. Мына еттің фаршы, яғни жүр нан, жібітілген жұмыртқа, басын біріктіру үшін және картоп қосып жіберейін деп отырмын. Сыртын ашып, теркадан өткізіп жібердім. Осының бәрін араластырып, тұз, бұрыш, тұзын дұрыстап алып, котлет жасайтын боламыз. Және де оны табаға қызып, май құйып, қыздырып пісіретін боламыз. Екі жағын бірдей, кәдімгі котлет пісіргендей етіп. Өте тойымды, жеңіл, ондай ауырлығы жоқ котлет. Сіздер де жасап көріңіздер.